Районун ысас вакалары авто тарих өтмеге азырмы. Студияда мен Султан Истакаева чалышам. Хайырлы акшамлар. Ахмеджетті железнодорожная хастаханесі обсервациядан чықты. Галибек күніне пенжере тубунды кечірілген концерт Ахярда бойле тедбір насыл кечті. Ахмеджетнің клиник хастаханесінде обсервация низамы yok етілді. 100-ден зияды адам, олардың арасында екімлер ве хасталар екі апталық изоляция низамыны кестілер. Оларны бізім телевизион группамыз қаршылады. Екі апталық обсервациядан соң Ахмеджет клиник хастаханесінде ятқан адамлар евге қайта білелер. Олар епсі дұғыларны сақлап оламайлар. Тут очень хороший медицинский персонал. Поэтому вот это самое главное, я считаю. Что вообще, конечно, им надо дать должное, что они от нас не отказались, а были с нами. Просто было время выспаться, восстановиться, поесть, не знаю, максимум книжку почитать. У мамы была температура, пошла в больницу, оказалась пневмония. Положили сразу. Ничего серьезного, но просто попала в карантин. Должны были уже выписывать. Нефақаджи Нина Петровна атты улы ватанженка ақында сатырларны қатырлады. Оларны тап мектепте изберлеген адам. Захотелось фрицам птицы. Вот бы была трапеза. И пошли в припрыжку фрицы до соседнего села. Скачет вшивая команда, лихорадка их трясет, а в селе разведчик зоркий давно их стережет. Изоляция башлағанда Павел Малашенко реанимацияда болунайда. Сон обсерваторға кечірілді. НДС әршей артта қалды. Еркішы шейлерні топлап евге қайтмаға hazırlana. Благодаря врачам и заведующему отделением реанимации Леониду Васильевичу, благодаря ему, Господу, я вот тут, я жив. Обсерваторларда айтқанлар үшін екі авто пек яваш кечті. Бірінші күнлері пек зор еді дей екімлер. Изоляция режимінде болынған сағлам адамларға қол тұтып севгі ве қайғыров керек. Мы находились вместе с ними, скажем так, в одной лодке, на одном корабле и старались создавать им, скажем так, психологическую атмосферу комфорта, чтобы у нас процесс излечения был завершен и без последствий, без потерь для их организма. Изоляция девамында хасталардан COVID-19-ға 4 тест алынды. Хадимлеріні уч керет ешкерділер, епсі нәтижелер менфи чықты. Делали наблюдения, осматривали, динамически наблюдали всех. Также производилась средним медперсоналом ежедневная трехразовая термометрия. Хасталарны сменаларнен çalışқан 6 якын бақты. Оларның арасында Ашур Мухаммед. О 12 елі велсі Палестинадан келген ада бірденсе газ адамны көзетті. Ербірінің диагнозы хастаханеден тыш пневмония. 2 аптадан соң олар епсі тедавиленді. Мы, врачи, всегда готовы к неожиданности. Я тоже с горячей точки мира, с Палестины. У нас бывает такое, что вы должны выходить на работу, вы должны там оставаться. Это для меня ничего нового. Да, всегда готовы, всегда должны помощь оказать. Бүгін хастаханенің одалары темізлене иләжілана ве региональ сағлық сақла везірлігі рұқсет берген сон тіби мөсесі әвелкі кібі хасталарны қабыл етіп башлайжақ. Фатиме Сейдаметова, Руслан Минаев, Дмитрий Низовой, Милет үшін. Пенжере тубынде концерт Ахярда олу ватан женкінің ветеранларыны хайырладылар. Олар үшін әркезге белі ерларны ижра еттілер. Епісі қомшулар да ешітті. Мевзунын девамы левхамызда. Дениз флотының ансамблі Мескен әвнің азбарында болуна. Олар әркез білген ерні ижра етелер. Бөйле тарзда Ахярлы ветеранларны Галибек күні орфесінде хайырлайлар. В связи с отменой единого парада, переносом его на более поздний срок, очень важно сейчас поздравить наших ветеранов. И это делается с максимальной безопасностью для того, чтобы сохранить здоровье наших ветеранов. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Сана еріне ачық havada тұрған машинаның кузовы. Бойле чықышларны bu артистлер да көрмеген әділер. Bu азбар ве bu уч қатлы эфт тесадуфин сечілмеді. Тешкілетчілар чоқ адам топланмасын деделер. Мы поздравляем нашего уважаемого ветерана Николая Ивановича, которому
В этом году исполнится уже 95 лет, это почтенный возраст. Николай Кондратюк жебеде 17 yaşında düştü. Пулеметчик oldu, взвод командирine жетті. Курскта женклешті, Романия, Венгрия, Австрияны кечті. Галибек онуны Брониславада Арби госпитальде қаршылады. Я считаю, что даровали мне жизнь военные врачи и, наверное, Бог. Поэтому я своего почтенного возраста, 95-й год, низко кланяюсь перед Всевышним, дабы Он милостью своей даровал и вам, каждому из вас, как можно больше здоровья. София Шукурова, Диана Бекмамбетова, Виталий Голубев, Милет Ичун. Исмаил Сейдаметов Австрияға жетіп барды. Қызыл Йылдыз орденіне наил олды. Февзи Исмаилов бүгін бабасы. Ұлы Ватан женкінің иштиракчысы аққында тариф етем. Бөлелекнен біз менің туғаным Қараман адлы рубрикасыны девам етеміз. Улы Галибек күнінің нарфесінде ватан уғрында күрешкен адамлар ақында левхалар сырасыны девам етеміз. Хавсызлық черелеріні күтіп телевизион группамыз Ахмежит районы бейтаныш көйіні ел алды. Бізні Февзи Исмаилов давет етті, өджен иштиракчысы олған бабасы ақында тариф етмеге азыр. Hazırladık. Karçkaların orjenlerini rahmetli babam Сейдаметов Исмаил. Көз яшларыны тұтамайып, Февзи Исмаилов ұлы ватан женкінде иштирак еткен бабасындан қалған шейлеріні көстере. Исмаил Сейдаметов 84-ші сенесі вефат еткен. Ләкин оның жебе кәйлеріні оның балары ве атты торунлары хатырлай ве тариф етелер. Оның қараманлықлары ақында бір чоқ мүкефатлары хатырлата. Мұнақлы армияға алған күні 40-ші ел. Бұл карточка. Мұна бұлары женкте иштирак еткен медальдері. Исмаил Сейдаметов Бахчисарай районы Кувуш көйінде дүнияға келді. Пединституттан аскерлікке чағырылды. Андан есе женке йоланылды. Женк башлағанда бізде оружие жоқ еді. Бұл винтовка үш адамға. Ана женктен етіп алсаң аласың. Бұл кере отступление яқанымызда Киевті. Немселер рюкзагым етші 5 тане қошым нетті. Кружкача кеп неткен. Кружка olmasa кружка сақлады. Өйкен сержант Исмаил Сейдаметовның чоқ мүкафатлары бар. Оатув дивизиясының командирі екен. Арби достлары или Гарби Украинада сонысы Прибалтикада женклешкен. Австрияға жетті барған. Жесіретлігі үшін эки орден ве ондан зияды медальлерінен мүкафатланған. Бұл орден Красной звезды 45-ші ел февраль айында Австрияда немселерін 16-дан немсе Олдыген бұл қойын ашыла кеткен өзі. Onun için medalini орден бергендер. Демобилизациядан соң Исмаил Сейдаметов туған Қырымға қайтып оламады. Қырым татарлар қанунсыз сүргін етілген ғұрбет ерлеріне йоланылды. Туғанларыны тапып 5 баланың бабасы олды. Оның екеәсі 63 яшында үзілді. О ватанымызны жесіретлік иле қорчалады, ләкин оны кенеде көріп оламады. Өзбекистанда көмілді. Бүгін Қараманның Құрантасы ана топрағымызда яшай. Туғанлары өз юреклерінде оның жесіретлігіні, весебатлығыны сақлайлар. Кележек нәсілге жебеджінің икәйсінің тариф етмеге сөз берелер. Айша Шулакова, Виталий Голубев, Милет Ичун. Дабыр жебеджі ақияр мұдафасы иштиракчысының икәйесіні бізге оның қызы Эльзара Гафарова тариф етті. Невбеттекелев хамыз бұл мевзуға бағышлана. Полковник Жидилов стоит. А вот мой папа под руку его держит, и мама. Это по этой фотографии видно, как они тесно дружили. Қараман ақында қатыра оларақ винтаж фото. Эльзара Гафарова бабасыны андырған шейлеріні мұқайтылықнен сақлай. Сулейман Гафаров ұлы ватан женкінің ветераны ве ақияр мұдафаасының иштиракчысы. Қызы балалықта эшіткен екеялеріні қатырла бабасының образыны ғайырдан жыландыра. Когда папа рассказывал про его боевой путь, у него всегда на глазах наворачивались слезы. У нас детей было много.
Вот, 6 человек, детей. Вот, и мы так с интересом всегда слушали рассказы своего отца. Сулейман Гафаров Денис пехотасының 7-ші бригадасында женклешті. Оның іштіракчілері Ақярны 1941 сенесінің 7 ноябрь күнінден женкнің сонуна же Галебеге же қорчаладылар. Бұ қара Денисінен Илқавушуф еді. Плечом к плечу рядом с ними воевали его боевые товарищи. Такие же молодые и отважные. Многие из них погибли. Сулейман Гафаров ватан охрунда қаты күрешлерді иштирак етті. Қале шайырның мұдафаасы 250 күн девам етті. Бұ вақыт ішінде денисшілер душманға қаршы сонки патронға жеве сонки қан тамчысына жық күреш алып бардылар. И когда он говорил, что как ему было страшно, когда была бомбежка, море черное становилось еще чернее от бескозыры, которые плавали по воде. Женкнің сонки күнлері о Ақярда қаршылады. О вақыт аскерлеріні мейданда тезіп мүкафатладылар. Бұндан сон Сулейман Гафаров Өзбекистанға yol алды. Анда оның қорантасы сүргін етілген еді. Ғұрбетлікте бұл инсан 73 яшына же яшады. Наверное, это не единичный такой трагический случай, как у моего отца. Ну, мы всю жизнь принесли вот эту боль в себе. И как вспоминаем, всегда, конечно, наворачиваются слезы. Күрешлерде иштирак еткені үшін Сулейман Гафаровны медальлерінен тағдырледілер. Оларның арасында Улы Ватан женкінде Галебенің 25 жылығы, Алманияны енгеніміз үшін ве айры Приморск ордусының ветераны кибілері бар. Командующий поздравлял с победой, вручал награды, кому ордена, кому медали. Сулейман Гафаров 1910 сене Бахчысрайда доғды. Оның бабасы Гафар териден чешіт шейлер тонлар теке еді. О Меккеге барған сон молла олды. Бұл себептен көйдештері оны Аджи Гафар деп адла башладылар. Баба бала бераберлікте көйді жами құрдылар. Очень жаль, что не дожил он до возвращения на родину. Но он очень много рассказывал про то, что он жил в Бахчисарае, что у него там был дом, он и до сих пор там стоит. Ақярда Сулейман Гафаров құрчалаған ерде оның баллары, торунлары ве торунчалары яшай. Демек, бұл инсан ақында хатыра эбидиен яшайжақ. Айша Шулакова, Диана Бекмамбетова, Виталий Голубев, Милет Учон. Жебеджи Нури Абибуллаев Улу Галебенің юбилейіне етіп оламады. Улы Ватан женкі ветеранының юрегі бүгін геже тоқтады. Женг башланғанда о 12 яшлы бала еді. Тамам о вақыт Нури ағамыз партизан әрекетінің іштиракшысы олды. Анда алақаджи, яғни связи с вазифесіні бежерді. Землянкаларда яшады, чешіт әрекетлерге қошылды. 1944 сенесі мина парчасының яраланды. О вақыт женгте сонки вазифесіні бежереді. Совет аскерлерінен біраберлікте Мамут Султан көйінің этрафында миналар комды. 20-ден зияды арби мүкафаты енді Қорантанын дегерлігі олып қалажақ. Телеканалымыз бұл Қорантаға терен тазиелер білдіре. Ахмеджетте Галебенің 75 жылығына бағышланған инсталляциялардың ерлештірілігі екінленді. Яны арт объектлер Ленина мейданында, Шан-Шурет аллеясында, Вестары Зенитна сұқағында арби мезарлық янында пейда олды. Параллель шекілде Қырым пайтақтында нақлиет алқаларының ешілленуі ве абыданлаштырылығы бойынша иш девам ете. 9 майысқа азырлық насыл алып барылғаны мұхбірлеріміз көрді. Ахмеджетте меркези мейданлардан бары енді Улу Галебені қайдетмеге азыр. Бұл ерде мақсус стенд ерлештірілді ве байрақлар көтерілді. Бұл Ахмеджетте ерлештірілген сонки арт объектлер олды. Умумен алғанда олар 6 дане. Пайтақтны айны мевзуға бағышланған ве ватан перверлікні арттырған плакатларнен де ярыштырдылар. Esas naqliyat алқаларында бадынлаштыру бойынша ішлерде сонуна келе тамесал. Оларақ Койбышев алқасына 260 20-ден зияде туя терегі ве 1,5-ден зияде гүл чечегі ярыштырajaq. Чтобы земляной ком полностью был в земле. Потом вот так закапываем, вот так аккуратно придавливаем. Гагарина адына паркта Шан-Шурет аллеясы бою чоқтан чоқ чечек сачыла. Сейчас мы высаживаем сальвию. Посажено уже где-то около 1000 цветов. И еще завтра у нас еще будет 2000. Мы планируем это досадить, эту территорию, чтобы было красиво к празднованию 9 мая. Байрам арфесінде шерінің соқақларында бұзар бюр балар кеген қысчы қараст келді. 10 яшлы Вероника Лишенко сонмен сат яшығынде Ғалибек оны жырайт ежек шерні изберлей. О мектеп флешмобында иштирак етем. Моя прабабушка Шарбур Мария Захаровна на войне была санинструктором. Вытаскивала бойцов из огня и спасла много жизней. Байрам инсталляциялары майсының сонуна жетурajaq. Чечек аллеялары ise шерімізні бұрынжы соқларға же ярыштырajaq. Фатиме Сейдаметова, Севиля Меметова, Рафаэль Вахидов, Милет Учон.
Бүгінге bu епісі хаберлер Милет телеканалından айрылмаңыз, қайырлы ақшамлар.